Баланың университеттегі оқуын төлеу үшін ақшаны сақтандыру қорында жинауға да рұқсат беріледі. Бұл туралы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрағасы Мәдина Әбілқасымова мәлімдеді. Бүгін мәжілістің жалпы отырысында сақтандыру және бағалы қағаздар нарығында қандай өзгерістер болатыны талқыланды. Заңға өзгеріс енгізудегі басты мақсат осы саланы одан әрі дамыту. Ол үшін жаңа өнімдер енгізу, қызметтерді цифрландыру, заңнаманы халықаралық практикаға сай келтіру көзделген. Мысалы, сақтандыру компанияларына мемлекеттік білім беру жинақтау жүйесіне қатысуға рұқсат етіледі. Яғни баланың оқуына деп жинайтын ақшаны сақтандыру қорына салып қоюға болады. Мамандардың айтуынша, банк депозитімен салыстырғанда бұл тәсілдің бірнеше артықшылығы бар. Мысалы, ата-анасы мүгедек болса, немесе қайтыс болса, сақтандыру ұйымы балаға оқудың толық сомасын төлейді. Банк депозитте тек қана жиналған соманы төлейді. Сақтандыру ұйымы таратылса, сақтандыру төлемдер беретін қор бар. Сол қор кепілдікті толық сомаға төлейді. Ал банк депозиттің кепілдігі тек қана 10 миллион теңгеге дейін барады.